Мен қазақ тілі мұғалімі Асауова Диана Мейрамовна сіздердің назарларыңызға нөмірі 10-шы Аяла мектепалды даярлық тобында өткізілген оқу қызметін ұсынамын. Білім беру саласы қатынас, бөлімі қазақ тілі, тақырыбы мамандықтың бәрі жақсы. Балалар, қайырлы таң! Қайырлы таң! Орнымыздан тұрайықшы, кәне, жылулық шеңберін құрайық, балалар. Дайынсыздар ма? Қуанамын мен де, қуанасың сен де, қуанады достарым жарқыраған күнге. Балалар, көңіл күйлерің қалай? Жақсы. Олай болса, жақсы көңіл күймен оқу қызметімізді бастайық. Отыра қойыңдар, балалар. Отыра қойыңдар. Балалар, бүгін біз сендермен мамандық тақырыбына шолу жасайтын боламыз. Яғни бүгін бізде қайталау сабағы. Қазір біз сендермен дидактикалық ойын ойнаймыз, балалар. Сөйлеп тұрған кім деп аталады ойын. Қазір мен бірнеше фраза айтамын, ал ол фразаны, яғни кім екенін сендер табуларың керек. Жақсы ма? Мысал үшін, большое спасибо за покупку. Кім айтады бұлай? Сатушы. Сатушы. Әрине, бұл сатушы екен. Келесі. Тема сегодняшнего урока — мой детский сад. Кім айтады бұны, балалар, бұл фраза? Бұл Бол. кім екен, балалар? Бол сатушы. Жоқ, балалар, бұл сатушы ма? Мұғалім. Бол мұғалім. Дұрыс айтасыздар, бұл мұғалім екен. Өте жақсы. Келесі. Где у вас болит? Позвольте измерить вашу температуру. Кәні, Тимур. Бұл кім екен? Дәрігер. Бұл дәрігер. Өте жақсы. Бұл кім? Айта ғой. Шаштарашы. Өте жақсы. Бұл шаштаразшы. Мгм. Кому добавки? Аспаз. Аспаз. Бұл аспаз. Өте жақсы. Я капитан Алимов. Предоставьте, пожалуйста, документы. Полиция. Полиция. Өте жақсы. Бұл полиция қызметкері екен, балалар. Өте жақсы. Біз сендермен мамандықтардың иелерін қайталап есімізге түсіріп алдық, иә, балалар? Келесі тапсырма. Балалар, келесі ойын кім не істейді? Есімізге түсірейік, жақсы ма? Мамандық иелері не істейді екен? Мысал үшін, дәрігер не істейді, балалар? Кәні, Ярослав, шыға қойшы. Дәрігер емдейді. Өте жақсы, дәрігер емдейді. Отыра ғой. Мұғалім не істейді? Даша, шыға қойшы. Мұғалім не істейді екен? Мұғалім? Мұғалім оқытады. Дұрыс айтады, мұғалім оқытады. Тимур, шыға қойшы. Полиция не істейді? Полиция қызметкер не істейді? Указканы ала қой. Полиция қор Қорғайды. Қорғайды, дұрыс айтасың. Аспаз не Полиция істейді? қорғайды. Иә, аспаз. Камила, шыға ғой. Аспаз дайындайды. Аспаз дайындайды. Демек, сатушы не істейді екен? Сатушы? Сатушы сатады. Өте жақсы, балалар, сатушы сатады. Кәне, бәріміз қайталайықшы. Отыра ғой, демек. Дәрігер емдейді. Дәрігер емдейді. Полиция қорғайды. Полиция қорғайды. Мұғалім оқытады. Мұғалім оқытады. Аспаз дайындайды. Аспаз дайындайды. Сатушы Сатушы. сатады. Өте жақсы, балалар. Балалар, қазір мнемо кестемен жұмыс жасайтын боламыз. Қазір біз дәрігерге, сатушыға, аспазға тоқтала кетеміз. Олар не істейді екен, олар қайда қызмет етеді екен, жұмыс істейді екен, жақсы ма? Қазір дәрігер туралы Ярослав келе қойшы. Айта қойшы бізге. Балалар, қалғандарыңыз мұқият тыңдайық. Дәрігер. Дәрігер емдейді. Ауруханада жұмыс істейді. Өте жақсы, өте жақсы жауап. Келесі сатушы туралы кім шығады екен? Даша, шыға қойшы. Альбина да дайындалып отыр. Альбина дайындалып отыр, Дашадан кейін шығасың. Сатушы сатады. Қайда жұмыс істейді? Дүкенде. Дүкенде Жұмыс жұмыс істейді. Өте жақсы. Альбина, сатушы туралы айта қойшы. Мынау сатушы, мынау сатушы сатады. Сатушы Сатушы дүкенде дүкенде сатады. Жарайды, дүкенде сатады, жұмыс істейді, иә. Келесі аспаз туралы кәні, кім шықса екен? Камила, шыға ғой. Аспаз туралы тыңдайық, кәне. Мынау аспаз, аспаз тамақ Дайындайды, иә. Дайындайды. Аспаз кафеде Жұмыс жұмыс істейді. Өте жақсы, кафеде жұмыс істейді. Отыра ғой. Балалар, шаршаған боларсыңдар. Кәні, барлығымыз сергіту сәтіне тұрайықшы бәріміз. Ну-ка, встаньте на разминку, балалар. Өте жақсы, шашыраңқы тұра қалыңдар. Дайынсыңдар ма? Готовы все? Ғарыш деген есіме аяқ, ол сондай керемет. Арманы бар бір ғана, талабы зор баламын. Шынығумен шыңдала, тез-ақ өсіп толамын. Жұлдыздарды жағалай, айға барып қонамын. Тұңғыш Тоқтар ағадай, мен ғарышкер боламын. Жұлдыздарды жағалай, айға барып қонамын. Тұңғыш Тоқтар ағадай, мен ғарышкер боламын. Арманы бар ғана, талабы зор баламын. Шынығумен шыңдала, тез-ақ өсіп толамын. Жұлдыздарды жағалай, айға барып қонамын. Тұңғыш Тоқтар ағадай, мен ғарышкер боламын. Жұлдыздарды жағалай, айға барып қонамын. Тұңғыш Тоқтар ағадай, мен ғарышкер боламын. Мен ғарышкер боламын. Өте жақсы, балалар, отыра қойыңдар. Балалар, қазір біз сендермен ойын ойнаймыз. Ойынның аты «Ашық микрофон» деп аталады. Болашақта сендер кім болғыларың келеді, балалар? Қазір соны өз ойларыңды мына микрофонға айтасыңдар, жақсы ма? Арсентий, Арсенийдан бастайықшы. Арсений, сен болашақта кім боласың? Мен болашақта полиция боламын. Өте жақсы. Айтай ғой мамандықты. Дәрігер боламын. Демид. Мен болашақта военным боламын. Өте жақсы, әскери қызметкер. МГУ. Эскалаторщик. Өте жақсы, жарайды. Камила. Мен болашақта полиция боламын. Тамаша. Мен болашақта Кім? Ғарышкер, иә? Сен ғарышкер болғың келетін. ғарышкер боламын. Иә. Мен болашақта шаштарашы боламын. Тамаша. Катя, кім Мен боласың? болашақта президент Боламын. Президент болғысы келеді екен Катя, әрі қарай. Мен болашақта полиция боламын. Тамаша. Мен болашақта полиция боламын. Полиция болғылары келетіндер Мен көп екен. болашақта дәрігер боламын. Боласың. Мен болашақта полиция боламын. Богдан кім болғысы келеді? Мен болашақта пожарник. Өрт сөндіруші боласың, иә? Жақсы. Мен болашақта полиция. Боламын. Мен Айтыңыз. болашақта шаштарашы боламын. Тамаша. Мен болашақта военный. Әскери қызметкер боламын. Мен болашақта президент боламын. Тамаша, Саша. Катя кім болғысы келеді екен? Кім боласың? Катя кім болғысы келуші еді, балалар? Мен Мен болашақта. А, дәрігер болғың келетін, иә? Дәрігер ма? Дәрігер. Дәрігер бола А, жоқ, сатушы болғың келетін, иә? Сатушы болғысы келеді. Сатушы Боламын. Боламын. Өте жақсы, балалар. Балалар, осымен бүгінгі біздің мамандықтар тақырыбына арналған оқу қызметіміз аяқталды. Сендерге оқу қызметі ұнады ма? Я. Ұнады. екен, иә? Олай болса, балалар, оқу қызметіміз аяқталды. Сау болыңдар. Сау болыңыз. Рахмет сендерге, балалар.